Армысыздар, жетсу орнасынан тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Мадина Берікқызы, сурдодармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Облыс экономикасына талғарлықтардың үлесі зор. Өнеркәсіпте 44, ауыл шаруашылығында 52,4 миллиард теңгенің өнімін өндірді. Тағайындаған әкімдерге халық рахмет деп айтса, онда мен қуанам. Дұрыс болған екен деп. Жер дауы, ер дауы. Кегендік шаруалар жерді жалға беру бойынша аудандық комиссия жұмысына наразы. Осы аудан лауазымды жігіттер алған, жер бар жігіттер алған, жер жоқ жігіттерге жер берілмей қалды. 4-ші ақпан дүниежүзілік қатерлі ісікке қарсы күрес күні. Дәрігерлер онкологиядан құр қорыққаннан мамандарға уақытылы тексеріліп тұру қажеттілігін айтады. Қорықпаңыздар, бұл емделетін ауру. Аудан қала әкімдерінің қорытынды жиындары жалғасуда. Бүгін халық алдында Талғар ауданының әкімі Жолан Омаров есеп берді. Кеңеске облыс әкімі Амандық Баталов қатысты. Артынша қоғамдық қабылдау өткізді. Жазира Исаева жинақтасын. Өнеркәсіп Талғар аудан экономикасына арқау. 2019 жылы 44 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Инвестицияларда ел игілігіне тартылып жатыр. 67,5 миллиард теңгені құрады. Есепті кезеңде 2 инвест жоба жүзеге асты. Бірі пластикалық гранула шығаратын Zeta Eco компаниясы, екіншісі Талғар қаласындағы Казлифт зауыты. Көтеру механизмдерін жасау жобасына тартылған қаржы 400 миллион теңге. Жылына 400 лифт жасауға қауқарлы. Мұнда негізінен жолаушылармен жүк тасымалдау лифті. Мүгедектер үшін көтеру құрылғысы шығарылады. 30 адам жұмыспен қамтылды. Құрылыс қарқынды дамыған заманда бұл зауыт өніміне сұраныс жоғары. Осыған орай жұмысын облыс әкімі өзі барып көрді. Мы можем делать лифты от эконома. Біз мұнда өнімдерімізді жасап, монтаждап қана қоймай барып орнатып береміз. Керек болса тұрақты қызмет көрсетіп отырамыз. Шығарып жатқан лифттеріміз дыбыссыз, жылдам, қауіпсіз. Өңірде көп қабатты тұрғын үйлер мен ғимараттар көп салынып жатқандықтан өнімдерімізге тапсыр салып жатырмыз. Ауданда ауыз сумен қамту 93,6%. Облыс әкімі нұсқау бергелі көп қабатты 129 үй модульді қазандыққа қосылды. Ал газдандыру деңгейі 56%-дан асқан. Абаттандыру үрдісі де жоспарға сай. Тіпті 2015 жылдан талғарлықтарды алаңдатқан Талғар өзенінің оң жағалауын бекіту биыл шешімін таппақ. Мұны облыс әкімі арнайы барып көрді. Қазір жұмыстар құрылыс базары мен трикотаж фабрикасы маңындағы Чапаев және Мичурин көшелерінің оң жағалауында жүріп жатыр. 50% бітіп тұр. Былтыр 3000 куб бетон құйдық біз. Енді биыл жұмыс енді ары қарай енді жалғастырып жатырмыз біз. Биыл енді осы біз январьда бастадық. Көктемде уже паводка үлкен су келеді. Сол үшін мынау апат болмас үшін. Соны енді тезірек жасап, ойлап отырмын, где-то майдың аяғында, июньдің басында уже түгел бітіреміз. Талғарлықтардың 2020 жылға да жоспары ауқымды. Медициналық синтез кезет зауыты мен алма сусының шығаратын Apple City Cedar өндірісін іске қоспақ. Инвестиция көлемі 3 миллиард теңге, 80 жұмыс орны ашылады. Сондай ақ кореялықтармен бірлесе күн және су электр станцияларын салу да межеде. Ауданның екінші қанаты ауыл шаруашылығы да 2019 жылда табыспен аяқтады. Жалпы өнім көлемі 52 миллиард теңгеден асып, диқандары 62 мың тонна астық жинады. Ет сүт өндірісінде үлесі тұрақты. Жетістіктері сиыр етін Вьетнамға, балық өнімдерін Германияға экспорттай бастады. 2020 жылда да аграрлық бағыттағы 4 жоба қолға алынады. 2797 ауыл шаруашылық құрылымдарында 11 мыңнан астам адам жұмыспен қамтылған. Ауыл шаруашылығы мақсатында барлық жер көлемі 195 мың гектар жер. 32566 гектар егістік алқап игеріліп, нәтижесінде 62 мың тонна дәнді дақылдар, 10 мың тонна майлы дақылдар, 91 мың тонна көкөніс, 4 мың тонна бақша дақылдар және 59 мың тонна картоп өндірілді. Аймақта алға сүйреп отырған тағы бір сала кәсіпкерлік. 10807 субъекті бар. Былтыр 170 миллиардтың өнімін өндіріп, 15 миллиард теңге салық түсірді. Жалпы ауданның қай саласында да даму бар. Жаңа келген аудан әкімі бет алысына тұрғындар риза. Біздің ауданға лайықты азамат келді. Іскер жігіт. Ол үшін Аллаға сізге мың да бір рахмет.
Мегаполис пен іргелес өлке көп ұлтты, 300 мыңнан аса халқы бар. Есепті кездесуге қарапайым көпшілік, қоғам белсенділері көп қатысты. Облыс әкімі арнайы келген соң, 20-ға тарта адам түрлі сауалдарын қойып қалуға тырысты. Басым бөлігінің көтергені жеке бастың емес қоғамға ортақ мәселелер. Алматы облысында мектептердің саны 760 мектеп бар. Балдардың саны 450 мыңнан 39 мың мұғалімімз бар. Но біз арғашан әнеугіні мен үкіметте баяндама жасағанда сол шаусымды мектепті туралы айттым. Қасым Жомарт Кемелұлы өте жақсы сонда шешім қабылдады. Сонда үш шаусымды мектептерді жою үшін. Қазір біз бұрын бар жобаларымыздың бәрін ұсынып, қазір ақша алдық. На сегодняшний день строится 13 школ. До конца года мы еще хотим, за счет, будет пересматриваться бюджет в республике, дополнительно еще на 6 школ попросить. Но в Талгарском районе таких 2 школы, поэтому здесь легче решить эту проблему. Мы его решаем, мы его знаем и будем решать. Алматы облысы еститін үкіметке айналған мекен. Мұны облыс әкімінің қоғамдық қабылдауына жазылған 20-ға тарта талғарлық мойында отыр. Орай келгенде Амандыққа басылына айтты да. Мұнда да азаматтар коммуналдық шаруашылық, медициналық қызмет, білім, жер, газдандырусында мәселелерді көтерді. Облыс әкімі әрбірін байыппен тыңдап, көбіне көмектесуге уәде етті. Ал жауапты мамандарға нақты тапсырма берді. Резира Исаева, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Кегенде бір топ шаруа қожалық елері жер талап етіп, аудан әкімшілік алдында бас көтерді. Айтуларынша, бір апта бұрын өткен уақытша жерді жалға беру бойынша ұйымдастырылған конкурс әділетсіз өткен. Ұйымдастырушылар тиесілі аумақты өздері жайғастырып, достарына таратып берді деп отыр. Тұрғындардың жанайқайын тілшімізде тыңдап қайтты. Мал асырап, жан бағып отырған шаруалар аудан әкімінен әділдік сұрай келген. Айтуларынша, ағымдағы жылдың 27-ші қаңтарында өткен жер конкурсында әділетсіздік орын алған. Жабық түрдегі шарада комиссия мүшелері бармақ басты көз қыстылыққа жол берген. Олар аймақтағы бос аумақты өздері талан-таражға салып, біз жерсіз қалдық деп отыр. 27 январ күні конкурс өткен жер жайында. Сол конкурс әділ өтті. Бәткіл аудан әкімі есеп беру жиналысында сұрақ қойғанбыз, осы әділ өтсін. Бұл конкурс жабық түрде өтті. Содан қарқаран 70-80% жер алмадық. Бәрімізде жер жоқ. Мал бар, жеріміз жоқ. Осы малмен жан бағып отырмыз. Қарқарадан бір 6-7 адам алған. Басқасы осы аудан лауазымды жігіттер алған, жері бар жігіттер алған. Жер жоқ жігіттерге жер берілмей қалды. Артынша Қарқара түйік ауылдарынан келген 30-ға тарта азаматты аудан әкімі өзі қабылдап, уәждерін жеке-жеке тыңдады. Ауыл шаруашылығы өндірісін жүргізу үшін уақытша жерді пайдалану құқығы берілетін конкурс қолданыстағы заңға сай жабық өткен мәлімдеді. Комиссияның мүшелері осы азаматтарға адал шешу керек. 3027 гектар жер шықты. Соны жылдың аяғында түгендеу жұмыстарын жүргіздік. Мен орынбасарым бар, жер комиссиясының төрағасы. Өдіпісінің қасында құралған 11 адамын тұратын комиссия бар. Сол комиссия мүшелерін айтып, конкурс жариялы азаматтарға қатысын. Тұрғындардың өтініш сұранысы облыс әкімі Амандық Баталовтың жіті бақылауына алынды. Арнайы комиссия жасақталып, жуырда істің мән-жайы анықталатын болады дейді облыстық баспасөз өкілі. Тұрғындар тарапынан келіп түскен арыз бойынша облыс әкімінің қаулысымен арнайы жер комиссиясы құрылды. Осы комиссия ертеңнен бастап ауданда жаңағы лоттар бойынша тексеру жүргізіледі. Заңдылыққа сәйкестігін бұл жұмысқа прокуратура қызметкерлері тартылған. Егер заңсыздық анықталатын болса, бұл комиссияның шешімдері толығымен жойылып, арнайы қайтадан комиссия құрылады. Жалпы аудан бойынша 262 мың гектар ауыл шаруашылығы жері тіркелген. Оның 35 мыңы егістік, 20 мыңы шабындық болса, 206 мыңы жайылым жері. Биыл 8600 гектарды құрайтын жайылымдық егістік алқабы тұрғындар игілігіне берілу көзделіп отыр, дейді аймақ басшысы. Амина Құдайберген, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы, Кеген ауданынан.
Жылына 500-ден аса әуе рейсі, 15 мың жолаушы. Бұл Жетісу авиакомпаниясының Талдықорған Шарал Талдықорған бағыты бойынша өткен жылғы рейстер көрсеткіші. Авиакомпаниясы биыл бұл көрсеткішті үдесінен арттыруды жоспарлап отыр. Бүгін авиакомпания қызметі қайтадан Шарал бағытында қатынай бастады. Шу барысындағы стандартты рәсімдер. Бұл тіркеу және шу алдындағы тексерістен өту. Бүгін тіркеу пункты алдында Қалмұхамбет Дөнсебаев та бар. Бұрынғы тәжірибелі ұшқыш қазіргі Жетісу әуе компаниясының басшысы әуежайдағы күнделікті жұмыс барысын жиі бақылап тұрады. Бүгінде солай. Ол үшін ең бастысы ұшу қауіпсіз және жолаушылар үшін ыңғайлы болуы қажет. Ел самолеттер Чехияның инженерлері заводтан кеп, Москвадан кеп инженерлер самолеттің ремонт регламент бәрін полностью жасап, қазір біздің самолеттің техническі состояниесі халықаралық талапқа сәйкес болып тұр. Енді ұшқыштарға келсек, бізде жас ұшқыштар бәрі, ұшқыштар бәрі дайын. Ұшқыштар да Москвадан барып, курсы повышения квалификации өтіп келді. Жетісу авиакомпаниясы Талдықорған-Шарал Талдықорған бағыты бойынша рейстер санын көбейтуді жоспарлап отыр. Дегенмен жаз мезгілінде тұрақты түрде 6-8 мәрте ұшақтар әуеге көтеріледі дейді мекеме басшысы. Ал бір бағыттағы билет құны 8000 теңгені құрайды. Бүгін мысалы мен Шаралда тығыз жұмыстарым бар. Мына тез барып келгенге, мына самолетпен барып ұшып келген өте ыңғайлы. Қазір білесіздер, мына Шаралға жол, тас жол өте нашар. Сол үшін тездетіп жұмыстарыңды бітіріп, тез барып қайтқанға, мына авиакомпанияның ашылғанына самолеті Шаралға өте ыңғайлы. Одан кейін уақытты да үнемдейсің, соған келген кезде өте ыңғайлы. Талдықорғаннан Шаралға және кері бағыттағы рейс күн сайын жоспарға сай қатынайды. Шу уақыты 40 минут. Бұл рейстің болуы және тұрақты шуы Алакөлдегі туристер санының артуына ықпал етеді. Мәселен, өткен жылы айдында Алакөлге келген туристер саны 1,5 миллионға жуықтаған. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. 4 ақпан дүниежүзілік қатерлі ісікке қарсы күрес күні. Облыстық денсаулық сақтау мамандарының ақпарынша, өңірде өткен жылмен салыстырғанда онкологиялық ауру көрсеткіші 1,6% артқан. Дегенмен аймақта бұл дерттің алдын алу жұмысы нәтижесінде емделгендер де бар. Сала қызметкерлері оң нәтижелермен Жетісу медиа ақпараттық алаңында баспасөз мәслихатында бөлісті. Гүлжахан Яқупқызына дәрігерлер 2006 жылы қатерлі ісіктің 4-ші кезеңі деген диагноз қойған. Тиісті ем-домын уақытында қабылдап, 2013 жылы бұл дертке шалдыққандар тізімінен алынды. Ауруды жеңіп, құлан таза айықты. Айтуынша, аты жаман аурудан жазылу үшін дер кезінде медицина көмегіне жүгіну қажет. Мұндан бөлек психологиялық ем де өте маңызды. 4 айдың ішінде көп бұрын жазылып шықты мен енді. Содан кейін учетқа қойды мені. 2010-да мен қайтадан ауырдым. Ауырғанда үш айда бір барып тексеріліп тұрдым. Қорықпау керек. Ол ауруды мен ойлап тұрмын. Врачқа, профессиональный врачқа сен өзің көмектесуің керек. Жазылдым. Қазір 18 немерем бар. Өмірге құштарым бар. Так что қорықпаңыздар, барыңыздар. Бұл рақтың ауру, ауру деген несінен қорқасыз ғой? Қорқасыз. Қорықпаңыздар. Бұл емделетін ауру. Өңірімізде 2018 жылы онкологиялық ауру 2700-ден аса адамнан анықталса, былтыр 2800-ден асқан. Яғни бұл көрсеткіш 1,6% артып отыр. Бүгінде оларға қажетті медициналық көмек көрсетілуде. Олар әр үш ай сайын тексеріліп тұрады. Қазір жағдайлары тұрақты. Статистиканы сараптағанда онкологиялық ауру жастар мен әйелдер арасында өршіп тұр. Жас ерекшелігіне байланысты. Жас адамдарда өте агрессивті өте. Сол себептен тағы да айтатыным, жас қыз келіншектер, бұрынғы апаларымыз дер кезінде тұрмысқа шыққан, 10 баладан тапқан, әр баланы 2-3 жылдан емізген, олар ешқашан сүт безінің обыр деген ауруды білмеген. Қатерлі ісікті ерте кезден анықтау науқастың толық емделуіне үміт сыйлайды. Яғни онкологиялық аурудың алдын алу маңызды. Осы ретте облыста заманауи медициналық құрылғылармен жабдықталған екі орталық жұмыс істейді. Мұндан бөлек обырдың алдын алу үшін көп салалы ауруханада жағдаяттық орталық халыққа қызмет көрсетеді. Бүгінгі таңда онкология бірінші және екінші сатысында ол 100% емге көнетін дәрежеге жетіп отыр. Қазіргі заманауи медицинаның сондай қауқары бар. Өздеріңіз көріп отырсыздар, даже үшінші сатының кезінде әлі науқастар 5 жыл өмір сүру көрсеткішін арттырып отыр.
Онкологиямен күрөсте озық технология көмек зор. Аймақ медицинасына цифрлы маммография, телемедицина және стационарлы рентген сынды қондырғылар мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде алынып жатыр. Жалпы мамандар тұрғындарды дәрігерлерге уақытылы қаралып тұруға шақырады. Мадина Берқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Коронавирус жоқтырған қытайлық әйел дүниеге дені сау нәрестен әкелді. Ал Израильде қателі сықтың кейбір түрін науқаста ұруханаға жатқызбайық емдеуге болады. Осы және өзгеде жақан жаңалықтары келесі топтамада. Харбин қаласындағы ауруханада коронавирус жұқтырған әйел дүниеге дені сау қыз бала келді. Қытайлық азаматша жүктіліктің 38-ші аптасында болған. Науқастың жағдайы нашарлай бастағандықтан мамандар күні толмай босандырып алуды жөн көрген. Нәтижесінде салмағы 3 келі нәресте дүниеге келді. Жаңа туған сәбиді дәрігерлер бірден карантинге жіберді. Коронавирусты анықтау үшін баладан 2 рет сараптама алынды. Қорытынды таза шықты. Израиль медицинасы онкология саласы бойынша әлем елдері арасында жоғары бағаланады. Мұнда қатерлі ісік ауруына шалдыққандар сәуле әдісімен ем алады. Дәрігерлердің айтуынша, заманауи технологиялардың көмегімен науқастың дертіне дауа табуға болады. Қазір Израильде биологиялық және иммунологиялық дәрі-дәрмектер де бар. Бұлардың химиотерапия секілді жанама әсері жоқ дейді мамандар. Сондай-ақ мұндағы дәрігерлер қатерлі ісік ауруының пайда болу ықтималдылығын да анықтай алады. Жалпы елде қатерлі ісіктің кейбір түрін науқасты ауруханаға жатқызбай-ақ емдейді. Мәселен, ерте анықталған сүт безі обыры соның бірі. Боливияда денге безгегі өршіп тұр. Бұл дерттен бір апта ішінде 10 адам көз жұмған. Қазіргі уақытта вирусты жұқтырғандар санап 9500-ге жоқ. Мамандар қазіргі таңда зарарсыздандыру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Негізінен денге безгегі масалар арқылы таралатын жұқпалы ауру. Оған қарсы арнайы вакциналар жоқ. Бұл дерттен жыл сайын шамамен 22 мың адам көз жұмады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Хабарым жалғастырамыз. Талорында 36 жастағы әскери қызметкерді басынан атқан күдік тұсталды. Қалалық полиция қызметкерлерін айтуынша, құрықталған азамат қайтыс болған әскеримен бір бөлімде қызмет еткен. Тергеу барысында оның 16-шы калибрлы аңшы шолақ мылтығы табылды. Ол айған затты Қаратал өзеніне лақтырып жіберген. Естеріңізге сала кетейік, оқиға өткен жылы 24-ші желтоқсанда тіркелді. Екі ай бұрын Қаратал шағын ауданында әскери қызметкердің денесі табылған болатын. Жедел тергеу тобы азаматтың басына атылған оқтан қаза болғанын растады. Қазір осы іске қатысты қылмыстық іс қозғалды. Ал күдікті қамаққа алынды. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, жедел іздестіру шаралары басталды. Нәтижесінде күдікті анықталып, құрықталды. Бүгінгі таңда істің мән-жайы анықталып жатыр. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Айта кететін жайт, күдікті тұлға да әскери қызметкер болып шықты. От тілсіз жау. Талғар ауданына қарасты Өзтемір ауылында тұрғын үйден өрт шықты. Салдарынан екі бүлдіршін көз жұмды. Оқыс оқиға 3-ші ақпанда тіркелген. Жақын маңдағы өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері оқиға орнына жеткенше үй толығымен өртке оранған. Қызыл жалын сағат 14:21-де толықтай ауыздықталды. Жалпы өрт аумағы 77 шаршы метрді құрайды. Мамандар келгенге дейін көршілер жанып жатқан үйден 2016-2017 жылы туылған балаларды алып шыққан. Алайда аудандық аурухана барар жолда бүлдіршіндер көз жұмған. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өрт техникалық зертханасының алдын ала болжамы бойынша өрттің шығу себебі балалар ұйықтайтын бөлмеден шыққан. Ол жерде жаңағы 9 артқыш арқылы электр жылыту пеші қосылған. Сол 9 артқыш жаңағы электр қуатына шыдамай өрт содан шыққан деп болжап отыр. Қазіргі таңда алдын ала құжаттардың бәрі жиналып Талғар аудандық полиция басқармасына тапсырылды. Небәрі 20 жасында бокстан Сидней олимпиадасының чемпионы атанған Бекзат Саттархановтың өмірден өткеніне 20 жыл. Қазақ спортының 3-5 жылдызына айналған батырдың есімі ұмытылмақ емес. Осыған орай Нұрсұлтан қалалық мемлекеттік академиялық филармониясы Қорқыт дәстүрлі саз тобы бокс шығарнаған дара тұлға күйін таныстырды.
Ғұмыры 2000 елге жетпеген Бекзаттың өмірі құйрықты жұлдыздай жар кетті, бағып түсті. Ерте үзілсе де үздік боп топ жарып үлгерді. Ол бесік тербеткен анасының тілегін орындау үшін биікке талпынды. Есімі елмен бірге аталған батыр ұлдың спорттағы алғашқы жетістіктерін шығармада қазақтың жетігенін жеткізеді. Бұл шығарманы тек нотамен ойнау жеткіліксіз. Бұл шығарманы жан дүниемен ойнап жеткізу керек. Сол себепті бұл үлкен жауапкершілікті талап етеді. Туындыда Бекзат Саттархановтың өмірі, жетістігі, жұлдызды сәттері домбыра үнімен баяндалады. Шолпан Ділдәбек қызының бұл шығарманы жазуына Бекзат Саттарханов туралы көрген деректі фильм әсер еткен. Қыршын кеткен спортшының спортқа, еліне, туған жеріне деген сүйіспеншілігін туындыда беруге тырыстым, дейді. Бұл шығарма үш бөліктен тұрады. Бірінші бөлімі Бекзаттың жас кезіндегі олимпиадаға дайындық кезін сипаттадым. Өзі өлсе де аты өлмес дегенде, сол өмір жағасып келе жатыр. Ар жағында өмір тоқтапқан жоқ, бірақ бізде талай Бекзаттай спортшыларымыз шығады деген үмітпен сол жағастыр жүрдім. Қорқыт саз ансамблі талантты жастардан жиналған. Олар жаңа ғасырдың жаңа жауһарларын дәріптеп келеді. Дертінде, қуанышында өлең-күймен бөлісетін қазаққа қызмет ету зор мәртебе. Елімізде осындай ұлы тұлғаларға арналған әндер, шығармалар өте көп, жеткілікті. Бұндай шығармалар елімізде насихатталып, құлаққа сіңімді болып, осы жастарға тәлім тәрбие береді деген үлкен ойдамыз. 2019 жылы марқұм Бекзат Саттарханов туралы 5 бөлімнен тұратын сериал көрерменге жол тартты. Ал биыл танымал режиссер Мұрат Бидосов ол туралы бөлек ғұмырнамалық толық метражды фильм түсірмек. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Спорт саласынан мүмкіндіктері кем, бірақ құқықтары тең. Талғар ауданында мүгедек жандар арасында спорттық жарыс өтті. Игі сұйтқысы Ақжол М 16 орталығы. Ақжол М ауылдық деңгейде ашылған сауықтыру орталықтарының бірі. 6 жыл бұрын бой көтерген еді. Ұжымы бүгінде 40-қа тарта, мүмкіндігі шектеулі балаларды спортқа баулуда. Орталықта шынықтыруға, оңалтуға қажетті қондырғылар бар. Бассейн жұмыс істейді. Спорттық секциялар ешқашан босап көрмепті. Мұнда негізінен оңалту шаралары қабылданады. Танымдық бағытта да жұмыс жасаймыз. Әйтсе де спорт жағына басымдық береміз. Шынықтырамыз, ширатамыз. Аутизм мен, даун мен, тіпті талма диагнозымен де қабылдаймыз. Ата-аналар үшін үлкен көмек. Жылма-жыл мұнда спорттық жарыстар ұйымдастырылады. Ашылу үлкен мерекеге тән. Балалар күшімен концерттік бағдарлама қойылады. Паралимпиада жеңімпаздары туралы тағылымдық ақпарлар беріледі. Бұл жолы да мереке есте қаларлықтай болды. Аудан әкімі демеушілер көмегімен балаларға спорттық арнайы киімдер мен құрал жабдықтар тарту етті. Маусымдық шаралар бүгін бірінші күн ашылу болып жатыр. Әрине жылдың аяғына дейін бұл шаралар түрлі спорттың әр түрінен өтеді. Жалғасын табады деген ойдамын, және осы өзім ерекше болса, орталықта тоқтайтын болсам, басшысына үлкен зор алғысымды білдіргім келеді. Сонымен спорттық маусым ашылды. Аясында орталық әкімшілігі балалар арасында суға жүзуден, жеңіл атлетикадан, үстел теннисінен жарыстар өткізбек. Аса талаптыларын іріктеп, болашақта паралимпиадалық ойындарға жолдау да жоспарда бар. Меруерт Қыдырбайқызы, Ербол Атантелев, Жетісу телеарнасы, Талғар ауданынан. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.